Мынау Қазақстан, Қарақалпақстан, Дауыт Ата шекарасы. Мында 50 шалықты халық, Қазақстан азаматтары Қазақстан бетіне өте алмай жатырмыз. Уже 3 күн болып жатқаннан жас балдар, кішкентай балдар бар. Уже ақшалары, ішетін тамақтары таусылған. Мына жібермей жатыр. Осыдан не істеріміз білмей, енді кімнен көмек сұрарымыз білмей, консулствосына бәріне хабарластық. Қана консулдың аты кім еді? Арсен. Арсен? Иә. Арсен. Оған да хабарласып, ештеңе істей алмай жатыр. Міне. Өзбекстанның консулына да звондадым. Барлығына хабарласты міне. Айтатындарыңыз болса айта беріңіздер. Біздер енді былай қарай Қазақстанға өткізбей тұр. Мына Өзбекстан жағына тағы өтелмейміз. Себебі ояғында машинамен жүрген адамдар бар, біз қасымызда. Бензин, газ бәрі жабық дейді. Еще карантин жариялап тастаған. Соған мына өзіміздің президентімізден көмек сұраймыз. Тағы да айтатын кісілер болса, жоқ қосып. Бізде уже ішетін су да жоқ, нан да жоқ, уже деген. Балдар жоқ, ауыр температура кетіп жатыр уже деген. Үлкен кісілердің өзі. Балина ауру. Жәрдеміңіз керек? Тек қана біздің сұрайтын көмегіңіз, мына шекара ашылып, біз Қазақстан азаматтарын қалай кіргізді, солай шығарып жіберсе тек. Біз енді дәлше былай артымызға қайталмаймыз Қарақалпақстанға. Бензин де жоқ, бұл жағында газ де жоқ, ештеңе жоқ. Жол жабық. Жол жабық. Міне 3 күн болып жатқанымызға, я жататын жері жоқ, не тамақ жоқ, су жоқ. Асханалар жабық. Я қиындау болып жатыр. Болды. Жоқ, бензин жоқ. Кететін жерімізде жоқ. Ұзаққа жүрме, болды. Міне Қазақстан жерде тек қана Қазақстан машинелері.